Өзіңіз сөзіңізде айтып қалдыңыз, ҰБТ-ға дайындалу методикасы болды ерекше, ағылшын тілін үйрену методикасы болды. Иә. Егер құпия болмаса, оларды айтып өтсеңіз. Нестандартный, өзі кішкентайымнан сондаймын мен. Кейін бір күннің ішінде жұмыстан шығып кеткенмін. Біз алғашқылардың бірі болып Қазақстанда мен тегін мастер класс дегенді мен алып келдім. Кейін 33 мың долларға саттық соны. Рүстем Ермекбай осы жетістікке жету жолында бәке сәкелер көмектесті ма? Мен ана генеральный директорден қазір 10 есе ақша, көп ақша табамын. Ең көп көрген бір ақ рет ақша, ол 200 доллар, одан көп көрмегенмін. Иә, бірақ жаңағы білген сияқты «ля, ля, ля, ля» деп айта салатын едім да, бірақ қазақша сөйлемейтін едім. Айт, осылардың бәрін қояйын деп жатсыңдар ма? Бәрі сөйтіп жауап, мен что-то қарамаппын, басқалар сөйтіп жауап берді да.